Саған кино, телехикая мен ұлттық контент қана ұнайма. ТВ Плюс пен қажетсін танда. Газ үйдегі жылулық пен жайлылық көзі. Алайда газ құрылғылары талапқа сай болуы шарт. Жауапты мекеме қауіпсіздік мақсатында газ жабдықтарын тексерістен өткізді. Ақтөбеде тағы бір пошты бөлімшесі жабылмақ. Егде жастағылар зейнетақымызды алып, төлемдерімізді жасай алмаймыз деп қынжылады. Қарияларым асыл қазына Ақтөбеде қарттар күні аталып өтті. Егде жастағыларға құрмет көрсетіліп, ақ дастархан жайылып, арнайы концерт қойылды. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Синоптиктер алдағы күндерге арналған ауарайы болжамын жариялады. Республиканың басым бөлігінде ауарайы тұрақсыз болады. Жаңбыр жауып, найзағай ойнап, екпінді жел соғады. Бұған солтүстіктен келетін антициклон себеп. Ертең облысымызда күн ашық болады, ал сәрсенбі күні, бейсенбі күндері жаңбыр жауады. 4 және 5 қазан аралығында облыстың батысында солтүстігінде жаңбыр жауы ықтимал. Облыстың шығысында тұман күтіледі. Желдің бағыты оңтүстік шығыстан оңтүстік батысқа ауысады. Күші 9-14 метр секунд. Ауа температурасы 4 қазанда түнде 5-10 градус жылы, облыстың оңтүстігінде 13 градус жылы. 5 қазанда түнде 3-8 градус жылы, облыстың оңтүстігінде 11 градус жылы күтіледі. Күндіз ауа температурасы 15-20 градус жылы, облыстың оңтүстігінде 23 градус жылы күтіледі. Ақтөбе Орынбор тас жолының 30-шы шақырымында жол көлік оқиғасы орын алды. Оқиға кеше сағат таңғы 10-дар шамасында болған. Газ маркалы автокөлік пен Скания көлігі соқтығысқан оқиға салдарынан газ автокөлігінің жүргізушісі көз жұмды. Бүгін ағымдағы жылдың 1-ші қазан күні Ақтөбе Орынбор тас жолының 35-ші шақырымында шамамен сағат 10:35-те Скания және газель жүк көліктерінің қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алды. Салдарынан газель жүк көлігінің жүргізушісі оқиға орнында қаза болып, 6 жолаушы әртүрлі дене жарақатымен Ақтөбе қалалық ауруханаға жеткізілді. Сол себепті барлық жол қозғалыс қатысушыларына жол қозғалыс қағидаларын қатаң сақтауға шақырамыз. Газ автокөлігінің 75 жастағы жүргізушісі екінші деңгейде жолдан шығып, басты жолмен келе жатқан. Скания автокөлігіне жол бермеген көлік салонында болған 5 жолаушы да зардап шекті. Олар облыс орталығына жедел жәрдеммен жеткізілді. Осы оқиға бойынша қазір тергеп тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Облыс әкімі Асхат Шахаров 1-ші қазан қарттар күніне орай қалалық Сүтсауыт ауданында орналасқан нөмірі 1-ші әлеуметтік қызмет көрсету орталығына барып, қарттарымызды мерекесімен құттықтады. Шара аясында аймақ басшысы орталықтағы 200-ден астам қарияға сыйлықтар табыс етіп, құрмет көрсетті. Қарттар күні қала мектептерінде де кеңінен аталып өтті. Аида Кадыржанқызы әңгімелейді. Облыс әкімі Асхат Шахаров қаламыздағы Сүтсауыт ауданында орналасқан қарттар үйіне барып, қазынасы бар қарияларымызды мерекесімен құттықтады. Мерекелік шара аясында игі тілегін білдіріп, орталықтағы 200-ден астам қарттарымызға гүл шоқтары мен сыйлықтарын табыс етті. Сондай-ақ мекеме ішіне жүргізілген құрылыс жұмыстарына көңілі толатынын жеткізді. Айта кетейік, былтыр облыстық бюджеттен 700 миллион теңге қаражат бөлініп, нөмір 1-ші әлеуметтік қызмет көрсету орталығының қасбеті мен іші толықтай жөнделген болатын. Қазір орталықта 120 зейнеткер мен 1-ші және екінші топ мүгедектері бар. Осы ғимаратқа мен өзім 2 жыл бұрын келген болатынмын, бірақ жағдай өте мүшкіл болды. Бірақ мемлекеттің күші, президенттің осы осал топтарға көзқарасы және тікелей берген осы тапсырмасының арқасында елімізде көптеген осындай оң өзгерістерге куә болып отырмыз. 700 миллион теңге бөлініп, біраз өзгерістер бар екені көзім жетті. Көңілім толды, себебі өздеріңіз осындай өңірдегі қиындыққа тап болғаннан кейін әрине жағдай жақсы. Мен ойлаймын, үйден кетпейміз. Ең бастысы сіздердің араларыңызда тату, осындай мейірімді қарым қатынас болса, мен ойлаймын, бәрі жақсы болады. Қарттар күні қала мектептерінде де кеңінен аталып өтті. 1-ші қазан қарттар күніне орай Ақжар 2 елді мекеніндегі Мәлік Ғабдуллин атындағы номері 70-ші жалпы білім беретін орта мектепте үлкендер жолы ұлылық ұрпағы жүрер ұғынып атты мерекелік шара өтті. Мектеп ұжымы атынан аудан орталығындағы 200-ге жуық ауыл қарияларына сыйлықтар табыс етілді. Қарияларымызға жарқын көңіл күй сыйлап, игі тілектер айтылған салтанатты шара концерттік бағдарламамен жалғасты. Айта кетейік, бұл
дәстүрлі шара мектеп ұжымы қариялардың мерекесін жыл сайын атап өтеді. Ақжар 2 елді мекенінде орналасқан Мәлік Ғабдуллин атындағы 70-ші жалпы білім беру орта мектепте бүгінгі таңда қарттарымызды қадірлейік атты үлкен шара өткізілді. Бұл шара мақсатымыз осы қарияларымызға жақсы көңіл күй сыйлап, жақсы ұстаздар мен оқушылар ықыластарын білдіріп, ән мен күймен оларға қуаныш сыйлады. Бұл мақсатымыз қазіргі қоғамда қарттарымызды мән беру, қадірлеу азайып бара жатыр. Келер ұрпаққа, оқушыларға үлгі ретінде осы ұйымдастырған жайымыз бар. Сондықтан да алдағы уақытта осы қарттар мерекесі дәстүрлі жылда жалғасын тауып тұрады бізде. Айта кетейік, Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының ресми бекітуімен халықаралық қарттар күні 1991 жылдан бері тойланып келеді. Жыл сайын 1 қазан қарттар күні аталып өтіп, қарияларымызға ерекше құрмет көрсетіледі. Аида Катыржанқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбеде тағы бір пошта бөлімшесі жабылмақ. Мұны естіген қариялар өзге аудандағы бөлімшеге жете алмаймыз мүмкін деп алаңдап отыр. Егде жастағылар мен мүгедектер зейнетақы алып, төлем жасау, несие төлеуі, тауарларды жіберуі сынды жұмыстар кенжелеп қалады деп қорқады. Қарлығаш Үмітова әңгімелейді. Егде жастағылар үшін пошта бөлімшесі маңызды әрек қажетті нысандардың бірі. Мұнда қариялар несие, коммуналдық қызметтер үшін ақы төлейді. Зейнет ақыларын, жәрдем ақыларын алып отырады. Сондай ақ хаттар мен сәлемдемелерін де осы жерден жолдайды. Зейнеткерлердің 80% мерзімді басылымдарды поштадан алып отыратындарын айтады. Әбілқайыр хан даңғылында орналасқан Қазпоштаның номері 10-ші филиалы жабылмақ. Осы маңда тұратындарға космос аялдамасына баруға кеңес берілген. Немесе Абай даңғылында орналасқан бөлімшеге баруға болатындарын айтыпты. Балтыры сыздап тізесі ауратын қариялар үшін жолдан өтудің өзі мұң. Мына біздің почтовый отделениені бірінші қарашадан жабайын деп жатыр. Себебін біз білмейміз. Бірақ осы жерде мына Мариевск көшесі, Есет Батыр, мына жердің пенсионер, инвалидтер пособие аламыз, пенсия аламыз осы жерден. Соған келуімізге мына бізге ыңғайлы. Енді қазір бізге ана главный почтаға барасыңдар, я Абай 13-ке барасыңдар дейді. Алдымызда қыс келатыр, гололед келатыр. Бізге қиын болады, сосын мынау жерлердің бәрі осы жерге жиналады. Біз шақырған сізді себебіміз, сол осы поштаны бізге қалдырсаңыз деген. Здесь такая огромная. Осы жерге зейнетақы алуға келгенмін, хабарландыруды көріп, көңіл күйім түсті. Мына жерде қанша адам бар осы бөлімшеге келетін, неге алып тастап жатыр? Мен мысалы үйден шығамын да бүкіл шаруаларымды осы жерден бітіретін едім. Абай даңғылына бару үшін маған алыстау, басқа жерлерге де баруға маған өте қашық. Қазпошта басшыларының айтуы бойынша бөлімше жабылмайды, тек ықшамдалады. Пошта картаматы мен жәшіктер осы бөлімшеде қалады. Әйтсе де жаңа технологияны игермеген қариялар үшін ыңғайлысы ақшаны қолма-қол алу, дені осы маңайда тұрып жатыр. Бұл жерде 1 қарашадан бастап 19 отделение, Абухарқан 25-те орналасқан және 10 отделение, 10 қалалық бөлімше 1 қарашадан бастап ықшамдалады. Себебі 1 километр радиусте біз жерде 4 отделение орналасқан, соған байланысты шығындарды үнемдеу мақсатында біз ол отделениелерді қосымша осы отделениеге қосатын боламыз. Бірінші қаржыны толықтай сол жерде көрсететін қызметтердің бәрі халық, біздің клиенттер толықтай осы отделениелерден көре алады. Пошта байланыс бөлімшелерін жабу туралы шешім қабылдауға ең алдымен мекеменің кіріс көрсеткіші әсер етеді. Бұл жағдайда жабылуы жоспарланып отырған бөлімше орналасқан аудан халқының саны да ескеріледі. Қала бойынша 20-ға жуық Қазпошта бөлімшесі бар. Мамандардың айтуынша, әр бөлімшені ықшамдау үшін алдын ала анализдер жүргізілген, содан кейін барып оның орнын ауыстыру туралы шешім қабылдаған. Қарлыға Шомитова, Владимир Гушов, Тәулік. Алдағы сенбі күні облыстық онкологиялық ауруханада ашық есік күні өтеді. Шара нәзік жандыларға арналған. Мақсаты сүт безі қатерлі ісігінің алдын алу, дерт кезінен анықтау. 7 қазан күні әйелдер Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің медицина орталығына келіп тексеріле алады. Қабылдау таңғы 9-дан 1-ге дейін жүреді. Өңірімізде биыл 207 әйелден сүт безі рагы анықталған. Қазан айында осындай енді субботы күні біз осыған орай жоспарланып отырмыз. Енді қазір кезде енді әйел адамдар енді бәрі жұмыс несінде боласын, осында субботы күні арнайы демалыс кезінде осындай мероприятие жоспарланып жатыр.
Ер адамдар денсаулығына да мемлекет тарапынан көңіл бөлінуі керек. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, бүгінде ер адамдардың өмір сүру ұзақтығы елдерге қарағанда 10%-ға азайған. Бүгін халықаралық урологтар күні саланың дәрігерлері ерлер денсаулығына қатысты мәселелерді ортаға салды. Миллионнан астам халқы бар облыс тұрғындары үшін 26 орындық жалғызған стационарлық емде орны бар. Бұл аздық етеді. Дәрі-дәрмек пен дәрігерлік қызмет тегін болғанмен науқастарға толыққанды ем қабылдауға мүмкіндік жоқ. Урологиялық ауруға шалдыққан ер адамдар ақылы емханалардың көмегіне жүгінуге мәжбүр. Бүгін урология саласының жоғары санатты дәрігері Марат Сарқұлов осындай мәселелерді алға тартты. Тек қана қала, а облысы маңында уже миллион. Қарандыр, миллион адамға всего лишь навсего 26 койк. Ол аз, өте аз. Детская больница, 10 койка. Железнодорожная больница, ну она сейчас частная, вы же знаете. Вот, ну там тоже 10 койк. И вот для всего населения нашей области, конечно, это мало, мало. Статистикалық мәліметтер бойынша бүгінде ерлердің өмір сүру ұзақтығы әйелдерге қарағанда 10%-ға төмендеген. 75 жасқа қарай ерлер арасында қатерлі ісікке шалдығып қайтыс болу көрсеткіші әйелдерге қарағанда 2 есе көп. Сондықтан урологиялық ауруларды ерте анықтап, өз денсаулығына қатысты ер азаматтардың мәдениетін арттыру қажет, дейді уролог дәрігер. Бұрынғы сияқты біздер кеспейміз, бұрын былай кестік тас алу үшін. Қазір кішкентай тесік, специальный аппарат, бүйрекке кіргіземіз. И таст, и там салстоится таст. Тоже не каждая область, не каждый город может похвастаться этим. Мы это освоили. Мы эти операции делаем уже. Өткен жылы облыс аумағында 1326 адам урологиялық аурулардан стационарлық ем қабылдаған екен. 896 науқасқа ота жасалған. Дәрігерлер урологиялық науқастар тегін ем алып, тіпті дәрі-дәрмекте оларға емханаларда тегін беріліп жатқанын айтады. Раушан Сисенбаева, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Шахарымызда тұмауға қарсы екпе науқаны басталды. Екпе алғысы келетіндерге тұрғылықты мекенжайы бойынша емханаға келуі шарт. Бюджет есебінен вакцина эпидемиялық белгілері бар жүрек-қан тамыр жүйесінің созылмалы аурулары бар адамдарға, жүкті әйелдер мен медицина қызметкерлеріне тегін беріледі. Вакцинациялау науқаны 1 ай. Қала емханаларында екпе жұмыстары басталды. Тұмауға қарсы ресейлік Ripple Plus екпесін балалар мен ересек адамдарда қабылдай алады. Десе де қарапайым халық арасынан екпені қабылдағысы келмейтіндер де табылды. Біреуі діни көзқарасына сай бас тартса, енді бірі вакцинаға күмәнмен қарайтындығын жеткізеді. 1 қазаннан бастап вакцина жүріп жатыр. Өзіңіз екпе қабылдайсыз ба? Жоқ, қабылдамаймын. Мен өткендегі вакцинаны да қабылдаған жоқпын, мынаны да қабылдамаймын. Себебі иммунитетті көтеру керек өзі. Табиғи заттар менен. Яғни вакцинаға қарсысыз? Вакцинаға қарсымын. Ал былай таныстарыңыздың арасында бір кері әсерін берген жайттар болды ма? Бар. 1 қазаннан бастап вакцинасы жүріп жатыр. Грипке қарсы. Соны сіз қабылдайсыз ба? Иә, әрине қабылдаймын. Енді вакцинаны алу керек деп ойлаймын, міндетті түрде. Енді ол специально сол үшін шығарылған ғой, типа иммунитетке неге байланысты. Но если честно, я даже боюсь. Шынымды айтсам, екпені қабылдауға қорқамын, өйткені екпе ересек адамдар мен балаларға кері әсерін беріп жатыр деп естідім. Менің әкем жыл сайын екпе қабылдайды, бірақ ол сонда да ауыра беретін. Айта кетейік, осал топтағы адамдарға, оның ішінде есепте тұрған жүрек қан тамырлары аурулармен ауыратындарға, жүкті әйелдер мен балаларға екпе тегін беріледі. Сондай ақ қала тұрғындары вакцинаны ақылы түрде қабылдай алады. Аида Қадыржанқызы, Раслан Жұбай, Тәулік. Енді несие алудан ерікті түрде бас тартуға болады. Бұл функция адамдардың қауіпсіздігі үшін іске қосылды. Қызметке азаматтың тек өзінің өтініш беруге мүмкіндігі бар. Несие мен микроқарызды рәсімдеуге тыйым салу 6 айға белгіленеді және мерзімі өткеннен кейін автоматты түрде алынып тасталады. Қарлығаш Үмітова тарқатады. Ақтөбеліктер несие алудан ерікті түрде бас тарта алады. Цифрлық қызмет ЕГОФ мобильді қосымшасымен егов.кз порталында іске қосылған. Яғни азаматтар екінші деңгейлі банктер мен микроқаржылық ұйымдар арқылы несие рәсімдеуге ерікті түрде тыйым сала алады. Айта кетерлігі, мұндай өтінішті азамат өз атынан ғана бере алады. Бұл өзгенің атынан заңсыз несие рәсімдейтін алаяқтардан сақтанудың бірден бір амалы. Қазіргі таңда азаматтар арасында алаяқтардың іс-әрекеттері шағымдардың көп түсуіне байланысты ЕГОФ порталында жаңа қызмет іске қосылды. Ол қызметтің атауы 6 ай мерзімге банктік несиелерді және микрокредиттерді алудан бас тарту. Яғни бұл қызмет алу үшін электронды цифрлы қолтаңба қажет. Сұраныс берген соң 15 минутта жауап беріледі.
Сонымен қатар ЕГОВ порталында тағы бір мобильді қосымша пайда болды. Енді тұрғындар жүргізуші құжатын алу үшін үйде отырып қосымшаны пайдалану арқылы құжаттарын рәсімдей алады. Мамандырған халық қызмет көрсету орталығында алғаш рет жүргізуші куәлігін алу үшін мамандырған халық қызмет көрсету орталығына келмей-ақ үйден мобильді халық қызмет көрсету орталығы қосымшасы арқылы алуға өтініш беруге болады. Мобильді халыққа қызмет көрсету орталығы қосымшасын жүктеп, ішіне деген бажын төлеуге болады. Бүкіл медосмотрды, суретіңізді, қолтаңбаңызды салып, сканерленген салып, оператормен байланысып, видеомен бере аласыз. Содан кейін букинг сайт бойынша броньдап, өзі уақытыңды қойлайлы қолданып жүріп, тек емтиханға бірдей келе аласыз. Жаңадан қосылған қызмет түрлері алдымен уақыт үнемдеуге септігін тигізуде. Ең бастысы қағаз бастылықтан арылтады, дейді мамандар. Қарлығаш Шаумитова, Владимир Гушов, Тәулік. Алматыда 6 жасар бала шатырдан құлап қаза тапты, деп хабарлайды Қазақпарат. Оқыс оқиға Алматыда Қуат тұрғын үй кешенінде болған. Спорттық жарысқа келген 6 жасар бала ойнап жүрген жерінен төменге құлап кеткен. Белгілі болғандай 6 жасар бала бапкерімен бірге спорттық жарысқа Атыраудан келген екен. Қайғылы оқиға болған күні балалар дүкенге сұранған, оның арасында 6 жасар бала да болған. Әлем және ел жаңалықтары алдағы топтамада. Испанияда түнгі клубта өрт шығып, 11 адам қаза тапты, деп хабарлайды Евроньюс. Елдің оңтүстік шығысындағы Мурсия қаласындағы түнгі клубта төтенше жағдай болған. Өрт жергілікті уақыт бойынша таңғы 6-да Аталайлас аймағында орналасқан танымал түнгі клубта орналып отыр. Билік көз жұмғандар саны артуы мүмкін екенін мәлімдеді. Төтенше жағдайлар қызметі әлі де жоғалған бірнеше адамды іздеп жатыр. Мурсия мэрі қалада 3 күн бойы аза тұту күнін жариялады. Пакистанда 2 мешітте жарылыс болған 50-ден астам адам қаза тапты, деп хабарлайды Қазақпарат. BBC арнасына сілтеме жасап, Пакистанның әртүрлі провинцияларындағы мешіттердегі 2 үлкен жарылыс болып, салдарынан бірнеше адам қаза тапты. Бірінші жарылыс Белуджистан провинциясында болды. Онда 100-ден астам адам жарақат алып, 50-ден астам адам қаза тапты. Ал Пешавар маңындағы мешіт құлап, үйіндінің астында 40-қа жуық адам қалған. Жанкешті өзін-өзі мешіттің жанында тұрған полиция көлігінің қасында жарып жіберген. Жарылыстың артында кімдер тұрғаны анықталмағанымен, бұған дейін Белуджистанға Пәкістанның Талибан және Ислам мемлекеті содырлары жиі шабуыл жасағаны үшін солардан күдіктенуде. Белуджистан Пәкістанның Ауғанстан мен Иранмен шектесетін ең үлкен провинциясы. Пешавар маңындағы екінші жарылыс туралы мәлімет аз, құтқарушылар құлаған мешіттің үйінділерін бөлшектеп жатыр. Бішкекте 20-дан астам адам шаурмадан уланып қалды, деп хабарлайды Спутник кезет. Шу даңғылы мен Сүйімбаев көшесінің қиылысында орналасқан 5 лаваш және Мидост фастфуд пункттерінде шаурмадан улану оқиғасы тіркелді. Қырғыз Республикасы денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметінің хабарлауынша, жаппай улану салдарынан 21 адам зардап шеккен. Жұқпалы аурулар ауруханасына 15 адам жатқызылды. Оның 2-і бала, қалған 6 адам амбулаторлық ем қабылдап жатыр. Қазақстанда жол қозғалысы ережесін бұзғандарға айыппұл көлемі көбейеді, деп хабарлайды Елкезет. Соңғы 5 жылда елімізде 100 мыңға жуық азамат жол апатынан зардап шеккен. Үкімет жол ережесін бұзғандарды дереу жазалап, айыппұлдардың көлемін көбейтуді көздеп отыр. Бас прокуратураның үйлестіру кеңесінде Қазақстандағы жол көлік оқиғалары мәселесі талқыланған. Белгілі болғандай, соңғы 5 жылда елімізде 75 мың жол апаты тіркеліп, 100 мыңға жуық адам зардап шеккен. Жол апатының 1/4 бөлігі жүргізушілердің жылдамдықты шектен тыс асырғанының салдарынан. Сонымен қатар жол көлік оқиғасы жол қозғалыс ережелерін, оның ішінде көлікті мас күйде басқару, жаңа малдың жайылымнан бақылаусыз қалуы салдарынан болған, делінген бас прокуратура үйлестіру кеңесінің хабарламасында. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс. Үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Табиғи газ адамға берілген ұлы игілік, бұл ыңғайлы әрі үнемді, алайда табиғи газ ұқыпты және жауапкершілікпен қарауды талап етеді. Биыл Ақтөбеде 8 мың шақырым газ тарату желісі тексерілген. Ақтөбеде бүгін Шәмші әндері әуеледі.
қазақ вальсының короліне арналған байқауды облыстық денсаулық сақтау басқармасы ұйымдастырып отыр. Шараға бұл жолы дәрігерлер емес, емханаға келушілер қатысты. Саған кино, телехикая мен ұлттық контент қана ұнай ма? Қалаған жерінде көр. Бірден барлық құрылғыда. Қазақ телеком ұсынған ТВ Плюс пен қажетсін танда. Бұл лицей-интернатта 2012 жылдан бері қарай жұмыс жасап келе жатырмын. Бізде 2016 жылдан бастап әбіштану курсының авторлық бағдарламасын жасақтап, сонымен қатар Дара театр курсының бағдарламасын жасап келе жатырмын. Ұстаздық мамандықты таңдауыма әсер еткен дүние қарапайым темір жолшының отбасында 10 баланың бірі болып дүниеге келіп, әкемнің ескі сөздерге жетіктігі, анамның сөзге шеберлігі, менің қазақ тілінен әдебиеті пәнінің мұғалімі болуыма үлкен әсер етті деп есептеймін біріншіден, екіншіден өзіме сабақ берген ұстаздарымның әсері деп есептеймін. Байқауларға, олимпиадаларға дайындай жүріп, өзімде жан-жақты жетіліп, республикалық идеялар фестивалінде бірінші орын иелендім. Өмірімнің барлығын дерлік өзіңнің алдыңдағы шәкіртіңе арнайтындығымен қасиетті, қастерлі мамандық деп есептеймін. Қазақ әдебиетінің абызы Әбіш Кекілбаевтың әдемі бір сөзі бар. Кешегі жетпегенге бүгін жетемін, бүгінгі жетпегенге ертең жете аламын деген үмітпен сенім ғана қоғамды да, адамды да ілгері жетелейді дейді. Сіз бұлай әлі әдем алған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үйдемін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта, банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулермен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы, кіру есігі ретропарк жағында. Мен институттың екінші курсынан бастап кардиохирург болғым келді, және арманыма жеттім. Бұрын кардиохирургия әсіресе балалар кардиохирургиясы қолжетімсіз саланың бірі болды. Батыс өңірінде Ақтау, Атырау және Оралда балалар кардиохирургиясы жоқ болатын. Біз тек операциялық көмекті ғана емес, сонымен қатар консультациялық, диагностикалық көмекті де көрсетеміз. Біз ашық жүрекке бұрыннан ота жасаушы едік. Алғашында ересек балалардан бастадық. Қазіргі таңда біз жаңа туған нәрестелерге де ота жасаймыз. Бүгінгі таңда біз 2000-нан астам балаға ота жасадық. Даладағы жалғыз жауынгер жауынгер емес деген секілді, бұл кардиохирургияда да солай. Бұл топтық жұмыс. Мұнда бәрі анық, нық, қателесуге құқығы жоқ. Қорқынышты жеңу керек. Біз баланы анасына қайтаруымыз керек. Бұл ең маңызды міндет. Егер тілек пен мүмкіндік болса, онда сіз үйреніп, жоғары білікті маман бола аласыз. Бұған қазіргі таңда мүмкіншілік зор. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Табиғи газ адамға берілген ұлы игілік, бұл ыңғайлы әрі үнемді, алайда табиғи газ ұқыпты және жауапкершілікпен қарауды талап етеді. Газ қайғылы салдарға әкеп соқтырмас үшін газ жабдықтарына ұқыпты қарап, күнделікті өмірде газды қауіпсіз пайдалану ережелерін сақтау қажет. Биыл Ақтөбеде 8000 шақырым газ тарату желісі тексерілген. Зимой момент пикового потребления. Қыс мезгілінде апатты қызмет 24 сағат бойы жұмыс жасайды. Газды қыс мезгілінде көп қолданамыз. Былтыр кейбір аудандарда газ қысымы төмен деген шағымдар болды. Оның бәрін қарап, тексеріп, жөндеп, ретке келтірген болатынбыз.
Газ қыбырлары мен жабдықтарын жүйелі түрде тексеріп отыру шарты облыс бойынша көгілдір отының егілігін 231 мыңға жуық тұрғын пайдаланады. Оның 105 шарымы жер үйлер, 125 мыңы көп қабатты үйлер. Бұл өңіріміздегі 179 газ тарату бөлімінде жөндеу жұмыстары жүргізілді. Ұзындығы 3508 метрді құрайтын газ құбыры тексерілді. Мамандар тұрмыста газды пайдаланудың да өз ережелері бар екенін еске салады. Газ аспаптары мен желдеткіштердің қалыпты жұмыс істеуіне бақылауда ұстауға шақырады. Ақтөбеде бүгін шамшандері әуеледі. Қазақ вальсының короліне арналған байқауды облыстық денсаулық сақтау басқармасы ұйымдастырып отыр. Шараға бұл жолы дәрігерлер емес емханаға келушілер қатысты. Жасы 70-тен асқан зейнеткерлер. Байқау 1 қазан қарттар күніне орайластырылып отыр. Шамшандері байқауына қалалық номері 1-ші, 2-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші емхананың емделушілері қатысты. Отбасылық медициналық клиниканың қатысушылары жарыста шамшының түрлі әндерін орындады. Шараны өткізудегі мақсат егде жастағы адамдардың салауатты өмір салтын ұстануда шығармашылық қабілеттерін шыңдап, белсенділіктерін арттыру. Бүгінгі өткізіліп жатқан шара біздің кеше өзіңіз білесіз 1-ші қазан қарттар күніне арналған. Қарттар ішінде бізде емханаларда школа активного долголетия деген бар, қарттар мектептері бар, денсаулық мектептері, солардың қатысушыларының арасында өткізілетін конкурс. Шамшы әндері конкурсы. Бұнда жаңа конкурсқа қатысқан әдемі әндерін айтқан өзі номинация бойынша марапаттау олады. Соның ішінде сонымен қатар ән айтқан қатысушылардан бөтен жаңа денсаулық мектебіне қатысатын белсенді қатысушылар, сосын салауатты өмір салтын ұстанатын біздің ардагер пациенттер, ардагер, медициналық қызметкерлер марапатталады. Роза Жұмашева отбасылық медициналық емхананың белсенді қатысушысы. Орталыққа келіп, салауатты өмір салтын ұстанып, медбекелерден кеңес алып жүргеніне 2 жылдай уақыт болған. Бүгін ол шамшының кешікпей келем деп әнін орындады. Отбасылық клиникаданмын мен. Сол белсенді қатысушымын. Өзім денсаулығымды күтейін деп сол. Бүгінгі мына шамшы әнін орындаушыларға қатысатын қатысушымын. Кешікпей келем деген әнін айтамын. Шамшандері байқауында қатысушылардың әнді орындаудағы дауыс диапазоны, интонацияның тазалығы, сахнада өзін-өзі ұстау тексерілді. Жеңіске жеткен қатысушылар салауатты өмір салтын ұстанушы, қарттар денсаулық сақтау мектебінің белсенді қатысушысы, ұзақ өмір сүрушісі, денсаулық саласының белсенді ардагері номинациясымен марапатталды. Сондай-ақ бағалы сыйлықтар табыс етілді. Аида Қадыржанқызы, Влад Тұрғышов, Тәулік. Ақтөбе біздің ортақ үйіміз. Қаламыздың жайлы болуы үшін көп нәрсенің қажеті жоқ. Айналаны қоқысқа толтырмаңыз. Темекі қалдықтарын лақтырмаңыз. Қалдықтарды қоқыс шашегінің сыртына тастамаңыз. Жаяу жүргіншілер жолына түкірмеңіз. Орындықтарға аяқпен отырмаңыз. Қоғамдық бейнекамералар бақылап тұрса да, өзімізді тәртіпті сақтаймыз. Мәселе салынатын айыппұл көлемінде емес. Мәселе қаламызда жақсы көруімізге байланысты. Ролик Ақтөбе қаласының ішкі саясат бөлімінің тапсырысы бойынша дайындалды. Асығыңыздар, Пятигорск қаласы шығарған тондардың көрме сатылымы 22 қыркүйектен 8 қазанға дейін. Орасан зор жеңілдіктер, несие және пайызсыз бөліп төлеу. Сіздерді мына мекенжайда күтеміз. Локомотив кинотеатры. Мен Ақтөбе облысына 1982 жылы Шымкентте институт бітіргеннен кейін келдім. Мамандығым құрылысшы. Бірінші рет мен Құрымтау қаласынан жұмыс бастадым. Тау-кен салу керек болды. Мастер болып істедім. Міне соның басы көзінде болғаныма мақтан тұтам. 2000-нің басында біз бұрын Жұлдыз деген кинотеатр болды. Соның орнына біз үлкен ғимарат салдық. Былайша айтқанда Айна сауда үйі. Одан кейін Алмат сауда үйін салдық. Ары қарай мектеп, балабақша, университеттің ғимараттарын салдық. Салған ғимаратының болашақта қызмет істеп халықтың сол мектепке келіп оқыған мұғалімдер, оқушылардың саған ырзашылығын айтқанда алғаныма қуанатын сияқтымын. Бүгінгі таңда мен сол прорабпын. Ақтөбе қаласында қысқы спорт түрлерінің ғимаратын салдық. 16-18 жылдар музейді біз салып шықтық. 41 жыл аз уақыт емес құрылыста жүру. Адам деген өмірге келгеннен кейін адамның артында із қалу керек. Менің атам осыны салды, әкем осынды қатысқан деп
қандай атақ сенің ұрпағыңа, қалқым елім деп қызмет етсе, сонда ғана біз көркейеміз, өнеміз, өшеміз. Жастарға тілеген тек амандық, әрдайым, алға Қазақстан. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үйдемін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулермен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы, кіру есігі ретропарк жағында.